деген әуелде ауырып бастадым ғой женскиймен. Женскиймен ауырып додаға қаралғанымда маған гиперплазия эндометрит деп берді. Сізге деген срочно операция жасап тазартуыңыз керек маткаңызды деп. Содан деген жаңағы порталға қоямыз деп қарайға анализ тапсырып осы неге сөйтіп жүргенімде кім осы порталды күтіп уақыт кетті да қарайған. Ноябрьден бері 5 ай уақыт өтті. Январь қайттан түстім музейға тағы да солай деді. Сонымен не керек неге барғанымды порталды күтіп енді босқа жүргенше деп осы ерсак компаниясының мынандай несін алдым. Эл органин деген ана перула деп айтамыз перула деп алдым мен енді әуелде осыны алып осыны іштім. Перула деген аты бар иә 90 капсуласы бар екен ішінде осыны алып алдым да осыны іштім ғой таңертең кешке екі мезгіл тамақтың алдында ашқанымда ішемін да сөйтіп ішіп осынды ішіп женскийге де пайдасы бар бұның иә мужскойға да пайдасы бар сөйтіп не керек мана неге порталының очередьте келгенде неге амалдың кезінде барсам неге праздникке тап болдым да порталдың кезінде сөйтіп барса маған енді не де болса ертең праздниктен кейін келіңіз операция жасаймыз деп сөйтіп а менің жаңағы келіп жүрген мешітінен тоқтамай айлап келіп жүрді ғой бір айлап памперспен жүріп сөйтіп жүрдім да содан не керек манағы тоқтап қалған ғой осыны ішіп жүрген кезінде сосын неге барсам гинекологқа узиға жіберді контрольныйға контрольныйға барғанымда ештеңе жоқ сізде деп дейді да сіздер бәрі кетіп қалыпты неңіз тап таза деп күшті керемет содан ем болса не іштіңіз деп сұрады сосын мына ерсак компания турецкий компанияның ерсактың перула деген капсуласын ішіп содан мына белін отырғызбайды удай ашып ол да кетті сосын мына кіндігім асты төмен қарай тартып ауыратын еді ол да кетті ем болсын күшті екен иә мен осы жаңағы менің өзім спонсорым ғалия ханымға рахмет осыны соның арқасында алдым енді өзіме емделіп көрейін ішіп көрейін деп дұрыс қой біреу біреуге себепші болады дегендей ерсак компаниясына рахмет сіздерге де рахмет әйтеуір осыны барлық енді жаңағы черный тмин ішіп жатырмын қазір жақсы жалпы заттары өзіме ұнайды көп көп рахмет сізге